Қақа бара жатсың, ей? Анау жолдас бала машина алыпты, соны құттықтап келейін деп. Ә, құтты болсын. Саған да машина аламыз ертең. Шынымен ба, баба? Менің де балам машина мінсін. Болды, рахмет. Болды, өй, жаным. Мен мынау соткамның сеті дұрыс ұстамай жүр ше, андай слабый болып. Бопты, телефон әперемін. Не аласың ғой, сеті жаман сотка? Иә? Аламыз ертең. Болды, баба, рахмет. Қазір iPhone 16 көре берейін онда мен. Иә, көре бер айфоныңды. Мынау жылан ойыннан жалығып кеттім мен ше. Енді? Енді анау машина жарыс бар, футбол бар, соларды ойнаймын ғой. Простушка мықты телефон ғой негізі, сетті жақсы ұстайды. Сынбайды да лақтырсаң. Әперші ананы. Папа, сізге телефон ештеңе керек емес па? Алып берейін. Мыналар да ұялмайды ғой. Бүгін Золотая жизньмен бірге ойын ойнайтын боламыз. Қолың тарт. Айта беріңіз, не керек? Type C бар ма? Type C бар ғой. Type C, отырып C, жатып C, бәрі бар. Или убор неме. Америкадан заказ ала бер. Ой, ойнап отыр ма? Күшті ойнап отырсың ба? Қалай ойнап отырсың? Қалай ойнап отырсың? Ұялмай, айуан ау. Кішкентай балалар ойнайды ғой бұл жерде. Шық қой. Айып етпеңіздер. Жаңадан бері қарап отырмын да, бір біріңіз күшті отырсыздар, жан жан деп махаббаттарыңыз ашылып, таң қалып отырмын. Ол несіне таң қаласыз? Еркексіздер ғой екеуіңіз де. Айта беріңіздер, неге шақырдыңыздар? Заказ бергенімізге жарты сағат болды, неғып келмей кетті ол? А, кешірім сұраймын, сіздердің заказдарыңыз қазір келіп қалады. Ә, міне келді. Chevrolet Cobalt сыртта күтіп тұр, күтіп ал. Такси емес. Халал кафе ғой енді бұл. Адал дәм деп тұр ғой аты. Айуан ау. Шошқаның еті не, сен қазақсың ғой сен. Қош келдің.